Сенің советский досың. Детство, детство, ты куда бежишь? Людмила, Людмила, ты куда спешишь дегенсің ғой. Родной, темекі бар ма? Бар ғой. Ба, қандай қандай темекі шегесіңдер? Прима ғой, брат. Қандай телефон? Сименс деген телефон ғой. Осы телефонда ең алғаш Юрий Шатунов өзінің концертіне алып шыққан. Не жазып жатсың? Помнишь, ана бір Настя деген қыз бар деген ғой, СПТУ-ды бірге бітірдік кезінде. Соған хат жазып жатырмын ғой. Телефонмен жазасың ба? Жоқ, 8 жылдан бері өйстіп хатпен сөйлесеміз ғой екеуміз. OLX-тан новый москвич көргенсің ғой, жап жасыл. Кәдімгі басым кетіп қалады ана қанша. Артқа қойшы, артқа қойшы. Осы музыкамен дискотекада, кәдімгі спорт залда қыздармен. Мына иісін көрші. Нешеу бағасы не? Кензо деген одеколон ғой. Сендер білмейтін шығарсыңдар, бірақ. Белые розы, белые розы деп кезінде дискотекада роза дейтін қыздардың бәрін сындырып кететін едім ғой, тікеніне қарамай. Менің айфон ұстайтын родной. Родной, iPhone 11 алайын деп жатырмын, қалай? Қумаш, родной, ертең iPhone 12 шығайын деп жатыр ғой, 11-дің бағасы түсіп кетеді, сол кезде алып аласың, родной. Е, давай да. Е, брат, iPhone батарейкасын ауыстыратын таныстарың жоқ па? Мә, жоқ қандай. Прикинь, родной, Face ID-ім істемей қалды. Ой, iPhone өмір сол ғой. Или сен түрің істемей қалған шығар? Родной, iPhone үшін шнур бар ма? Ә, жоқ қондай. А, қолыңда китайский ма осы iPhone? Жоқ, ей, родной, ұятсы қарасай. А, Родной, 5000 теңге береді, по-братски. а чё? Е, брат, powerbank сатып алу керек просто ше. Е, родной, сенде iPhone емес па, иә? Иә, иә. Там музыканы қандай приложениемен тыңдап жүрсің? Мә, ВК-дан тыңдаймын ғой мен. Родной, Ау, ау. наушник бере тұршы, родной. Родной, біздікі мынандай ғой, жалпақ айфонский білесің. Ой, қойшы iPhone, заряд өліп қала береді. Ой, родной, заряд не қыласың? Камерасы микроскоп қылып кино қылып түсіреді ғой, родной. Қойшы. Қойшы, қойсаң. Менің қышыма досым. Соңғы 50 ақ мың теңге тұр, қойшы. Е, родной, қойшы деймін, ЖБ коэффициент мен біліп тұрмын ғой, 300 мың шығарамыз, родной. Точно ЖБ ма? бетон, родной, жігіт айтамын. Сен бір-ақ зат көрші, по-братски. Қойшы, сен темекі. Е, қыздар да шегіп жүр ғой, өмірге бір-ақ рет көресің ғой, Нормально көрсе ма? кешір, родной, Родной, барса не тормоз етіп тұрсың, родной. Дәу ғана қойшы. Е, алып қоясың, сен де сыйла ғой, родной, давай, давай. Ема, қойшы, родной, шыдамасаң. Қыз ғой. О, намысың қайда, родной? Родной, білесің бе, мен шестойым бар еді ғой. Туалетке түсіп кеткен Иә, ба? иә, сол туалетке түсіп кеткен, короче, соны бар ғой. Медетке бар ғой, емізіп, емізіп, 100 мыңға сатып жібергенсің ғой, прикинь. Ол туралы айтпай ақ қойшы. Е, родной, біріншіде сөйлесіп көрсей, жанына барып привет деп хотя бы. Қойшы. Е, адамгершілігі мол, жүрегінде иманы бар қыз, родной. Өзім көрдім ғой, просто екі аяқ көрсе, родной, е, че там? Ой, алып шықшы енді. Қойшы да, бірдеңе ұрынып қалып. Уайымдамаса, родной, қалада таныстар бар ғой, шешіп беремін ғой, родной. Алып шығасың ба, родной? Өзің жауап бересің ба? Родной, өзің жауап бересің ғой, таныстар бар ғой. Менің қышыма досым. Соңғы 50 ақ мың теңге тұр, қойшы. Е, родной, қойшы деймін, ЖБ коэффициент мен біліп тұрмын ғой, 300 мың шығарамыз, родной. Точно ЖБ ма? бетон, родной, жігіт айтамын. Сен бір-ақ зат көрші, по-братски. Қойшы, сен темекі. Е, қыздар да шегіп жүр ғой, өмірге бір-ақ рет көресің ғой, Нормально көрсе ма? кешір, родной. Родной, барса не тормоз етіп тұрсың, родной. Дәу ғана қойшы. Е, алып қоясың, сен де сыйла ғой, родной, давай, давай. Ема, қойшы, родной, шыдамасаң. Қыз ғой. О, намысың қайда, родной? Родной, білесің бе, мен шестойым бар еді ғой. Туалетке түсіп кеткен Иә, ба? иә, сол туалетке түсіп кеткен, короче, соны бар ғой. Медетке бар ғой, емізіп, емізіп, 100 мыңға сатып жібергенсің ғой, прикинь. Ол туралы айтпай ақ қойшы. Е, родной, біріншіде сөйлесіп көрсей, жанына барып привет деп хотя бы. Қойшы. Е, адамгершілігі мол, жүрегінде иманы бар қыз, родной. Өзім көрдім ғой, просто екі аяқ көрсе, родной, е, че там? Ой, алып шықшы енді. Қойшы да, бірдеңе ұрынып қалып. Уайымдамаса, родной, қалада таныстар бар ғой, шешіп беремін ғой, родной. Алып шығасың ба, родной? Өзің жауап бересің ба? Родной, өзің жауап бересің ғой, таныстар бар ғой. Апай звондады маған. Еще. Я үш бала болып жүрсің, 140 бала, үш ақ бала. Не деген сұмдық ол? Қиын ғой, сабақтың бәрі оңай бер деп, сабақтың бәрі қатқалы деп. Топас. Ми жоқ. Кетшек, өздерің көмектеспейсіңдер дағы. Е, біздің отбасымызда ешкім жаман оқымаған. Менің өзім үшке, төрт пен беске бітіргенмін. Кетші, төрт пен беске бітірсең, сварщикпен жүресің ба? Е, ишак, ақша көп просто ол жерде. Ақша көп деп. Өздерің дайындалдырмайсың, қақа дайындаламын мен. Е, сүмелек, айуан, ау, мен қазір бір танысым бар, білімді болашақ деген. Сол жерде оқисың. Өйресіз білім болашаққа Е, бар. жақсы жер, мықты жер сол. Кім оқып жатыр екен ол жақта? Е, Ешкім оқып жатыр. Ажар оқып жатыр ол жерде. Иә, Ажар оқып жатыр, өте күшті жер. Оқимын онда. Иә, сол Ажар оқып жатқан жер. Ей, қазір шығам. Кілті менде, менде кілті. Қазір түсемін астына. Көтеріп, ё-моё, не болып жатыр өзі? Уже андай өртеніп жатыр екен ғой. Ал пожарный өте алмай жатыр ма? Давай, көтере салыңдаршы, былай қоя салыңдаршы. Кән, кән, оп, оп. Опты, орнына қоя салды өзі.